қаладағы қоқыс пен жол жырының маңайындағы мәселелер әлі де шешімін түбегейлі таппай келе жатыр. Бұған дәлел ретінде шаһардың басшысы өткізген жиындағы жұртшылықтың наразылығын айтуға болады. Қайрат Досаев тұрғын жай коммуналдық шаруашылықтағы бірқатар келеңсіздіктерді шешу мақсатында кеңейтілген жиын өткізді. Жеке-жеке емес, үш тарапты кеңес түрінде. Тұрғындар, жауапты компаниялар және учаскелік полицейлер. Жиыннан жиғанын әріптесім айтады. Қаладағы қоқыс пен жол жырының маңайындағы мәселелер әлі де шешімін түбегейлі таппай келе жатыр. Бұған дәлел ретінде шаһар басшысы өткізген жиындағы жұртшылықтың наразылығы. Қайрат Досаев тұрғын жай коммуналдық шаруашылықтағы бірқатар келеңсіздіктерді шешу мақсатында кеңейтілген жиын өткізді. Жеке-жеке емес, үш тарапты кеңес түрінде. Тұрғындар, жауапты компаниялар және учаскелік полицейлер. Әкімдіктің арыз бұрышына яки әлеуметтік желіге түсетін шағымдардың дені қазір әлгі қоқыс мәселесінің төңірегі. Мұны ескерген Тараз басшысы қоқыс шығаруға жауапты 6 компания өкілін орындарынан тік тұрғызды. Дәлел ретінде тіпті экрандағы нақты фактілерді көрсетіп, жауаптыларды сөзге тартты. Қаржы бөлінсе де қаладағы қоқыс қалдықтың неліктен реттелмегенін ортаға тастады. Мысалы, кешегі күнгі 17 маусым күнгі жағдай бойынша Жасыл ел Тараз жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қарасты Самал мөлтек ауданы 50-ші үй, Сатпаев көшесіндегі нөмір 17, Аса мөлтек ауданындағы нөмір 30-ші 31-ші және Махарт көшесіндегі көпқабатты тұрғын үйлердің аулаларында қоқыс алаңдарының айналасы шашылып жатқаны мәлім болды. Сондай-ақ Сәрсенбай жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қарасты Байзақ Батыр көшесі 183, 168-ші көпқабатты тұрғын үйлер және Крупская көшесіндегі нөмір 40-ші көпқабатты тұрғын үйлердің аулалары. Сондай-ақ Сұлтанғазы жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қарасты Солнечный кентіндегі көпқабатты тұрғын үйлердің аулалары. Баймұхамбетов серіктестігіне қарасты қант зауытындағы көпқабатты тұрғын үйлердің ауласындағы қоқыс алаңдарының тазаланбағандығы анықталды. Жексенбі күндері соны алып тастаймыз. Мына жерде контейнерлік площадка өте кішкентай, военторгта частный сектор. Ана контейнерді көрдіңіз бе, жартылай бос тұр. Ана кеңірек болса площадка, бәрі соны түсіреді. Жан-жағын тастап кетеді. Ресторан бар жанында екен. Бұл орайда кей тұрғындардың да кінәсі бар деді тазалыққа жауаптылар. Ауланы күл қоқысқа толтырып, құжат толтыруда немкеттілік танытады деседі. Десе де Сыбайлас жемқорлықпен қарсы күрес агенттігінің басшысы Равиль Түлебаев болса, жауаптыларға жүйелі жұмыс істеу керектігін баса айтты. Ал әлгі тәртіпке бағынбаған тұрғындар әкімшілік жауапкершілікке тартылатынын алға тартты. Жиында жырық жағдайдағы жол жыры да көтерілді. Естеріңізде болса, осыған дейін шаһардағы көше жолдары жарық, газ, су құбырларын жүргізу үшін қазылған болатын, алайда жол жабындылар қалай болса солай жауап кеткен мердігерлердің жұмысын қала әкімі тағы да сынға алды. Былтырғы жылдары бірінші-екінші кезең бойынша газ тарату жүйелерін жаңғырту бойынша жұмыстың сапасыздығына, жол жабындысын қалпына келтіру жұмыстарының өз деңгейінде жүргізілмегендігіне бірнеше рет шағымдар тұрғындар тарапынан келген болатын. Оларда көптеген проблемалар бұрынғы жұмыс қазған асфальттарды қалпына келтіру бойынша туындап отырған. Аяқталғаннан кейін бәрін жөндеп береміз. Жоқ, хорошо. Енді бір отрезокты опрессовать етіп сразу можно же катать? Хотя бірінші слойын салып тастаңыздар, онда грубый слой. Асфальтқа заявка береді, кейде бізге асфальт те бермей қалады. Оның отделмен жұмыс істеп жатырмыз. Істеп береміз бұны. Жоқ, істеп береміз, я знаю, енді қай кезде? Қашан? Қазір водопровод бітіреміз ғой, соның осы айда осы мына апасын істеп береміз, апасы біздікі болды. Бір жағымды жаңалық бар. Енді ардагерлер, зейнеткерлер мен студенттерге жол ақысынан жеңілдік жасалуы бек мүмкін. Қала әкімі жиында бұл мәселенің де қаралып жатқанын мәлімдеді. Сонымен қатар қоғамдық көлік қатынамайтын жолдар мен кейбір бағыттағы автобус сандарын көбейту жайында жауаптыларға жүктеді. Сондай-ақ бей-берекетсіз сауда орындарды талқылаудан тыс қалмады. Шаһар басшысы бұл заңсыз саудалардың реттелуін учаскелік полицейлерден талап етті. Осы мәселе бойынша жиынға келген халық өз өнімдерін өткізу үшін құжаты бар саудагерлерге уақытша болсын дүңгіршектер ашып берулерін өтінді. Сонымен қатар қала тазалығы мен тәртібін бақылайтын камералар орнатылуы тиіс деп те өз ойларын жеткізді. Жиын соңында халық ұсыныстарын түртіп алған қала әкімі Тараздың көркеюі үшін серіктестер және учаскелік полицейлер мен халықты бір байланыста жұмыс істеуге шақырды. Нұрлан Әбдікәрім, Азат Байтемір, 77 News.